У нас всего 4 акима женщины районов. Барлық салада шешім қабылдау деңгейінде әйелдерді қатыстыру керек. Ни одного нет акима женщины города. Стереотипта қалып қойғанда әйелдердің тақырыбы тек қана әлеуметтік тақырып деп. И нету ни одной женщины акима области. Что у граждан вообще нет никакой возможности участвовать в политике. Всем добрый вечер. Сегодня мы будем обсуждать тему «Женские голоса в политике Казахстана». Негізі саясаттағы гендер тақырыбы әйелдердің саясатқа қатысуы өте өзекті мәселе, және сонымен қатар елдің 50%, жартысынан астамы әйелдер болғандықтан әрине гендерлік теңдіктің саясаттағы рөлі өте маңызды, және өкінішке орай әйелдердің саясаттағы үлесі әлі де аз, оның 1/3 ғана құрап отыр. Сондықтан бүгін гендерлік мәселені әйелдердің саясаттағы үні жайында талқыламаға келгендеріңізге барлығымызға үлкен алғыс білдіреміз. Және бүгін біздің эксперттеріміз, мамандарымыз қатысып отыр. Бұл мәселені азаматтық қоғам тұрғысынан, ұлттық комиссия тұрғысынан, зерттеу тұрғысынан, пиар тұрғысынан талқылауға тырысамыз. Және жалпы біздің талқылау екі тілде болады, қазақ және орыс тілдерінде. Дискуссия проводится исследовательским центром Paper Lab при финансовой поддержке Европейского Союза в рамках проекта «Ваш голос имеет значение». Гражданское участие в принятии решений посредством технологий, реализуемого Фондом Евразии Центральной Азии в сотрудничестве с общественным фондом iTeach.me. Прежде чем мы начнем нашу дискуссию, я бы хотела предоставить приветственное слово координаторке проектов отдела сотрудничества представительства Европейского Союза в Казахстане Снежана Попова. Добрый вечер всем присутствующим. От имени представительства Европейского Союза в Республике Казахстан разрешите поприветствовать вас на сегодняшней публичной дискуссии, организованной при содействии финансируемого Европейским Союзом проекта «Ваш голос имеет значение». Хотелось бы отметить, что данный проект получил грантовое финансирование от Европейского Союза в размере порядка 250 тысяч евро по результатам конкурса проектных заявок, который был в 2021 году в рамках тематической программы «Гражданское общество. Местные органы власти». Пользуясь случаем, разрешите вкратце рассказать вам о тех отношениях, которые связывают Европейский Союз с Казахстаном. Сотрудничество началось после распада Советского Союза, то есть уже порядка 30 лет. Европейский Союз сотрудничает с Казахстаном. У нас существует соглашение о расширенном партнерстве и сотрудничестве, которое охватывает 29 областей возможного сотрудничества. Это и торговля, инвестиции, образование, права человека, демократия, ну и, конечно же, децентрализация, усиление роли гражданского общества в процессе принятия государственных решений, что, собственно говоря, имеет непосредственное отношение к сегодняшней дискуссии. Европейский Союз видит в Казахстане стратегического партнера в регионе Центральной Азии. На сегодняшний день Европейский Союз для Казахстана стал уже партнером номер 1 и по инвестициям, и по объему торговли. Конечно, хочется надеяться, что это сотрудничество будет укрепляться и расширяться. Казахстан за эти 30 лет прошел большой путь трансформации, как политической, так и социальной. Тот расширенный пакет, который был объявлен президентом Токаевым, нацеленный на децентрализацию, на расширение возможностей гражданского общества, поддерживается Европейским Союзом, и Европейский Союз через свои проекты, программы, на которые выделяется грантовое финансирование, тоже всячески старается поддержать эти процессы, которые идут в обществе. И, конечно же, роль женщины, роль девочек, роль молодежи, она, безусловно, очень важна, потому что будущее за молодежью. И все те процессы, которые вот тоже этот проект пытается
внедрить в жизнь ежедневную, то есть цифровизация, как наладить взаимодействие между гражданами, между организациями гражданского общества с госорганами, как на центральном, так и на местном уровне с помощью новых IT-технологий. Это тоже очень все важно, потому что мы все понимаем, что на сегодняшний день это уже не что-то такое, что нас ждет в будущем, это наше настоящее. Все эти технологии, они вошли в нашу жизнь, и без умения ими пользоваться сейчас порой очень сложно решать какие-то конкретные вопросы. А вопросов очень много. В нашей стране, конечно, накопилось во всех сферах, и, конечно, роль женщин и роль молодежи в решении этих вопросов, поднятии этих вопросов, нахождении каких-то путей решения этих вопросов, она, безусловно, очень важна. Ну, в заключение хотелось бы пожелать нам сегодня всем интересной дискуссии и надеюсь увидеть много новых лиц, наших лидеров, как текущих, так и будущих, по результатам сегодняшнего мероприятия. Спасибо за внимание. Спасибо большое, Снежана. Действительно, для нас важно, чтобы сегодняшняя дискуссия поспособствовала продвижению некоторых политико-управленческих решений, а также вдохновила, напомнила женщинам, не только женщинам, а мужчинам, о важности политического участия в стране, как оно формируется. Самое важное, что за годы независимости, несмотря на улучшение статистики, с 2006, 2010 до 2022 год, все еще остается очень низкая представленность женщин. За последние 30 лет только 3 женщины выдвигались кандидатками в президенты. Из них 2 кандидатки были представлены в этом году, и за все это время лишь 1 женщина становилась областным акимом. На самом деле это вызывает большую важность того, чтобы эти вопросы обсудить, об них еще раз напомнить и выяснить, какие причины, какие барьеры есть у участия женщин в политике. Также количество женщин на политических должностях в центральных госорганах практически в 10 раз меньше, чем количество мужчин. Извиняюсь, практически в 6 раз. Поэтому нам важно еще раз озвучить, какие механизмы могут быть для того, чтобы мы могли привлекать женщин в политику, и не просто в политику на административные должности, на которых женщин достаточно, а именно на уровне принятия решений, как увеличить количество женщин и как повысить эффективность их участия. Давайте ознакомимся с регламентом. В первой части у нас будут выступления наших дорогих спикерок. В течение 5-7 минут каждый из них подготовил для вас доклад. Во второй части мы откроем для вас Q&A, вопрос-ответ, где каждый из вас могут задать свои вопросы. Ал енді талқылауды бастайық. Бүгін бізде қонақта Гүлзада Сержан, феминита негізін қалаушыларының бірі, әйел құқығын қорғаушы. Гүлзада саяси қатысудың, әйелдердің саясатқа қатысудың не екенін айтып береді, және жалпы өзінің зерттеу тұрғысынан, азаматтық белсенділік тұрғысынан бұл мәселені саралап береді. Пожалуйста. Кеш жарық, барлықтарыңызға кеш жарық, Камила. Шақырғаныңызға рахмет. Менің атым Гүлзада Сержан, мен феминита бастамасының қос құраушысының бірімін. Алматыдан келіп отырмын сіздерге. 2016-тан бастап мен Соростың осы Қазақстандағы жаңа құқық қорғаушылар буыны деген мектептен өткем. Сол мектепті өтіп бітірер кезде бір тақырыпты алу керек. Негізі мен әйел құқықтары жөнінде бір тақырыпты алғым келді. Басынан бастап сол мектепті өткен кезде сол мәселені қарастырдым да, ақыр соңында жаңағы бір жобаны алдым. Ол жоба әйелдердің осы мемлекет басқару ісіне қатысу, саясатқа қатысу деген тақырыпқа байланысты 10 қаланы аралап, саясатқа қатысып жүрген әйелдерден сұхбат алып, олардан сұрақ қойып, қандай кедергілер бар, қандай қолдаулар бар, сіздерге қандай қажеттіліктер бар деген сияқты сұрақтарды қойып көрдім. Қандай бізде әйелдерге деген саясатқа келем десе, мемлекетті басқарам десе, қандай жолдар бар екенін зерттеп көрдім. Әрине, оны сіздердің көптеріңіз байқап, бақылап жүрген осы жерде отырған қауым жалпы білетін шығар. Оны алған себебім ол тақырыпты
көрсеткіштер бойынша бізде әйелдердің гендерлік теңдік құқығы бойынша ең артқа тартатын көрсеткіші сол мемлекетті басқару және саясатқа қатысу деген көрсеткіші ең бізді артқа тартатын. Егер де сіз Қазақстанның рейтингісін қарасаңыз, сол бойынша әйелдердің қатыспауы, мемлекет басқаруға және шешім қабылдауға қатыспауы бізді рейтингтерде Қазақстан елін төмен көрсетеді екен. Яғни сол мәселеге көбірек көңіл бөлгім келді. Сөйтіп жаңа қалаларды араладым, қалай болғанын көрдім. Бізде жаңа партиялық тізім арқылы әйелдер өткен кезде қалай өтетін, оған әйелдердің өздері қалай қарайтын деген сияқты мәселелер көп осы қоғамда көп талқыланып жүр. Соның нәтижесі ретінде біз Қазақстан 19-20 жылдары Біріккен ұлттар ұйымындағы әйелдерге қатысты барлық кемсітушілікті жою туралы комитетте есеп берді. Соған Феминитада біз де бардық. Мен бардым өзім, сөйтіп жаңағы комиссия мүшелеріне өзімнің зерттеуім бойынша тұжырымдамаларды айттық. Бізде әйелдер өте жақсы білімі бар, жоғары білімді, яғни және денсаулығы бойынша сол жаңағы жартыдан астам біздің елдің азаматтарының, әйелдердің денсаулығы бойынша да жақсы, және енді салыстырмалы түрде және білімі бойынша да жоғары деңгейде екен. Яғни мемлекетіміз сондай адамдарды шешім қабылдау деңгейіне жіберудің жолын жауып отыр, немесе жолын ашпай отыр, немесе өзіміз білмей отырмыз. Қалайша жаңағы сондай білім алған, сапалы білім алған, жоғары кәсіпкерлігі жоғары адамдарды біз неге мемлекет басқаруға жібермейміз деген сияқты сұрақтарды айттым. Сол бойынша бізде бірқатар Қазақстанға нелер берілді. Ұсыныстар, яғни барлық салада шешім қабылдау деңгейінде әйелдерді қатыстыру керек. Ол өзімізге жақсы, өзіміздің экономикамызға жақсы, өзіміздің әлеуметімізге жақсы, өзіміздің саясатымызға да жақсы, бәріне де жақсы. Әртүрлі адам қатысқан. Енді әйелдер өзі саясатқа келгенде несімен келеді олар? Олар өзінің күн тәртібімен келеді. Орысша айтқанда повесткасы, ағылшынша айтқанда аджендасымен келеді. Сонда әйелдерге қатысты шешілмей жүрген мәселелерді әйелдер өздері алып келу керек деген сияқты мәселе ғой. Ол жерде мысалы келіп ер адамдардың орнын тартып алу деген сияқты жаңағы саясатта бір орын бар. Соны қуып жеріп, орнына келіп тұру деген сөз емес. Яғни жоқ, ол жер бос тұр қазір. Бос, әйелдердің орны бос, алынбаған, жоқ деп ойлау керек та, ол жерге алу керек бар. Сол жерде отырып, сол шешім қабылдауға, сол шешілмей тұрған мәселелерді шешуге қатысу керек. Сонымен біз одан ары жалғастырып, қазір күлгін киіз үй деген жоба жасап жатырмыз Феминитаның құрамында. Ол жердегі мақсатымыз жаңа жас әйелдерді, жас қыздарды саясатқа қатысуға, мемлекеттік деңгейде шешім қабылдауға қатысуға шақыру. Қандай бізде жолдар бар екен, өздері зерттеп біліп көру, мүмкін ба, мүмкін емес па, сосын қалай қатысуға болады. Мысалы қазіргі енді бүкіл әлем бойынша көптеген елдерде, біздің Қазақстан ғана емес, көп әйелдер қайда жүр? Жаңағыдай саясатқа қатыса алатындай, бір шешім қабылдауға қатыса алатындай мүмкіндігі бар әйелдер қайда жүр? Мысалы мына жерде отырған әйелдердің барлығын қарасаңыз, немесе осы залда отырған әйелдердің көбісін қарасаңыз, олар жанама мемлекеттік емес ұйым деген арқылы кіреді. Яғни қоғамдық бір жұмыс істейтін болсаңыз, сіз шешім қабылдауға бір жанама мүмкіндігіңіз бар. Әйел адамға сол гендері бойынша, егер гендеріңіз әйел болса, онда сіз мемлекеттік емес ұйымға барасыз. Сол жерде ресурс аз, бірақ жұмысыңыз сол саясатқа да ұқсас, жаңағыдай қоғамдық жұмысқа ұқсас, әйтеуір бір қоғамға пайда тигізуге ұмтыласыз сол жер арқылы. Сіздің әсер ететін шешіміңіз
бірақ жаңағы саясатта бар адамдарға байланысты, яғни ер адамдар сол жерде егер мысалы 85%-ын алып отса, сол 85% алып отқан адамдардың соған көндіруге тырысасыз, сонда біздің толыққанды жаңағыдай бір сыздықтатып жіберген сияқты ғой біздің күшімізді, әйелдердің жаңағыдай бүкіл қоғамға жақсылық әкелетін шешімдерді солай біз барынша тежеп бағамыз. Оның негізі егерде дамыған елдерді қарасаңыз, олай тежеу қоймайды, ол жерде толық ағысқа жібереді. Жаңағы күшті, білімді, денсаулықты толыққанды мемлекет пайдаланады. Егер соны пайдаланса, онда менің ойымша және басқа сіздерде келісетін шығарсыздар, онда тұрған еш нәрсе жоқ. Ешкімнің орнына таласып жатқан жоқ. Жаңағыдай баста сосын тағы бір айтқым келетін мәселе, мысалы, сол кезде біз квотаның 2016 жылға дейін беріліп, 2016 жылы біз 30%-ды жаңа мемлекет басқару деңгейіндегі әйелдердің саны 30%-дан асу керек болатын. 16 жылы, 2016 деген жыл. Ал біз барып отқан жыл ол 19 жылдары әлі қайтадан жаңағыдай 17 жылы 16 жыл біте салысымен қайтадан жаңағы отбасы және гендер деген концепция қабылданып, біз анау 30 жылы қайтадан сол 30%-ға әйелдердің саны жетеді деген сияқты тағы бір концепция қабылдап алдық. Сосын жаңа Тоқаев осы билікке келгеннен кейін квотаны енгізу туралы сөз сосын барып басталды. 20 жылдары бірақ бастады. Жаңа ғана Біріккен ұлттар ұйымы сіздер әйелдерді 50% пайдаланатындай, соның саяси күшін 50% мемлекетте өзінің реализация жасай алатындай жағдай жасаңдар деген ұсынысты солай қабылдады біздің мемлекет. Сонда оны енді бірақ сіздер білесіздер, жастармен бірге шатыстырып жіберді. Жастар деген сөз, яғни ана әйелдердің ішінде жас әйелдер де бар ғой. Яғни жастар деген сөз ол жас жігіттер деген сөз. 35-ке дейінгі жастағы жас жігіттер сонда әйелдермен бірге таласып, жаңа 30%-да жүру керек. Сонда біздің мемлекетке беріп тұрған сигнал сондай. Әйелдер және жас жігіттер қосылып, сендер саясатта 30% орындарың бар, сол жерге соған қанағат етіңдер деген сияқты бізге сигнал жіберілді. Енді мен өзім ойым, сол жас жігіттер негізі олар да саясаттан кемшін қалып жіберілмей отырған, оны біз жаңа қаңтарда көрдік. Жас жігіттердің жаңағыдай саяси партия құруға, мысалы, оған белсенді түрде қатысуға қаншалықты мүмкіндігі бар деген ойландырады, олар толғандырады. Сол себепті біз әйелдер жаңағы жас жігіттермен бірігуімізге де болады. Сөйтіп, негізі біз 75% саясатта болуымыз керек. Жаңа әйелдер және жас жігіттер, біздің квотамызға таластырып қойған жас жігіттер бар ғой. Сосын оның ішінде тағы да мүгедектігі бар адамдарды ұмытпауымыз керек. Олар да оны қосқан кезде тіпті 80% алуымыз керек. Рахмет. Гүлзада ханым, квоталарға біз екінші бөлімде тағы да тоқталып өтеміз. Оны да атап өткеніңіз өте маңызды. Себебі әлі күнге дейін әйелдердің былайша айтқанда күн тәртібі, повесткасы тіркеме арқылы жалғасып отыр. Яғни отбасылық демография деген тіркеме бар, немесе жастар деген тіркеме бар. Яғни квоталардың өзіне де сіз айтқан талас бар. Сонымен қатар мемлекеттік ұйымдар әрқашан әйелдерді отбасылық демографиялық деген былайша айтқанда тіркеме арқылы қарастырып отырады. Но давайте перейдем действительно к следующему спикеру. Азиза Шужеева, участница Национальной комиссии по делам женщин и семейно-демографической политики, а также президентка Техно Women. Азиза, мы бы хотели узнать у вас, как комиссия способствует продвижению политического участия женщин и, возможно, ваш опыт работы в этой сфере. Спасибо. Рахмет, қайырлы кеш, құрметті достар, құрметті ханымдар. Осы сессияға қатысқаныма өте қуаныштымын. Меня зовут Азиза Шужеева, я представляю некоммерческую организацию Techno Women и являюсь членом Национальной комиссии
по делам женщин, семейно-демографической политики. Вы знаете, говоря о присутствии женщин на уровне принятия политических решений, я хотела бы все-таки вот этот вот уровень принятия политических решений четко отсегментировать и разобрать по каждому направлению. Вот давайте начнем. Первое направление – это уровень принятия решений на законодательном уровне власти. Это, значит, парламент и маслихаты всех регионов. Благодаря квоте, которая, я согласна с предыдущим спикеркой, что действительно квота, которая была принята в 2020 году, это получился некий микс как бы гендера и возраста, но все-таки эта квота, она не звучит как 30%, она звучит как не менее 30%, и я считаю, что эта квота внесла определенный позитивный сдвиг, потому что на уровне Маджлиса мы поднялись, не до 30%, но, по крайней мере, до 20% представленности женщин в Маджлисе. А вот на уровне маслихатов мы преодолели 30% представленность женщин в регионах. И на сегодняшний день во всех маслихатах, то есть в принятии законодательных решений на уровне регионов, у нас все-таки представленность женщин расширилась. И сегодня это порядка 32% женщин представлены в маслихатах всех уровней. Я считаю, что это как бы определенный позитивный сдвиг с 2020 года, который произошел. Теперь давайте возьмем следующий сегмент, который я тоже считаю политическим. Его не всегда дооценивают. Это управление компаниями и корпорациями квазигосударственного сектора. Почему я считаю, что это тоже политический уровень принятия решений? Потому что корпорации квазигосударственного сектора у нас отвечают за 70% экономики нашей страны. И решения, которые принимаются в этих корпорациях, влияют на большую часть населения и в целом на нашу экономику. Здесь положение женщин на уровне принятия решения было аховое. Многие годы, 30 лет, практически на уровне советов директоров представленность женщин составляла не более 10%. И вот в этом году произошел очень, я считаю, тоже серьезный сдвиг. Это даже, можно сказать, такое важное решение, которое как раз-таки было пробито благодаря Национальной комиссии. Были приняты квоты на представленность женщин на уровне советов директоров и правлений, корпораций квазигосударственного сектора, в том числе группы компаний «Самру-Казна». В следующем году вот уже эти постановления и приказ министра национальной экономики, он приняты были в сентябре, то есть уже в 2023 году женщин на уровне управленческих решений в квазигосударственном секторе корпоративном должно быть не менее 20%, и в 2025 году уже не менее 30%, и дальше выше поступательно это будет двигаться. То есть это формировать будет новый спрос на женщин-управленцев в крупном бизнесе. Это тоже очень серьезный уровень принятия решений. Третье направление – это исполнительная власть. Это правительство, это министерство и это акиматы. Вот здесь у нас, конечно, ситуация еще, скажем, мягко сказать, слабоватая, потому что у нас всего 9% женщин политических госслужащих, у нас всего 4 акима женщины районов. Ни одного нет акима женщины города, любого города, не будь то там республиканского значения или регионального значения, и нету ни одной женщины акима области. Соответственно, 9% женщин политических госслужащих – это, конечно, то, над чем надо работать, и это вот как раз-таки вопрос, который
нужно сейчас активно продвигать, чтобы на исполнительном уровне, то есть законодательном уровне у нас уже идет позитивный тренд, в корпоративном секторе уже есть нормативно-правовые акты, и тоже процесс пошел. Теперь надо работать над повышением представленности женщин на уровне исполнительных органов власти. И у нас есть еще такой тоже, можем сказать, орган принятия решений, это общественные советы. Это общественные советы при госорганах, где сегодня женщины тоже пока представлены на уровне 27-28%, то есть тоже такой 30% порог, скажем, мы не преодолели. В этом году здесь, конечно, помимо, скажем так, политических каких-то политик, нормативно-правовых актов, квот, нужно еще и активное участие самих женщин. Я считаю, женщины должны активно высказывать свои амбиции, выходить, продвигаться по карьере. И специально для этого вот в этом году была реализована Национальной комиссией программа для подготовки женщин-лидеров. Эта программа называется «Тамирис». Во всех регионах это прям образовательная программа. Я сама как тренер принимала активное участие в этой программе со всеми регионами, мы общались, и там мы как раз-таки разъясняли важность продвижения самих женщин, почему женщины должны идти на уровень принятия решений, потому что женщины — это агенты изменений, я считаю, которые как раз-таки могут активно участвовать в модернизации политических, экономических, общественных процессов. Но и здесь от самих женщин тоже очень много зависит. Есть такой девиз «Raise your voice», то есть женщины тоже должны встать и проявить свои амбиции, показать, что они готовы выходить на совершенно новый уровень, не бояться. И вот здесь как раз-таки мы должны мотивировать женщин в этом направлении. Поэтому Национальная комиссия, конечно же, эту сферу считает важной. Продвижение женщин на уровень принятия решений – это стратегический вопрос для нашей страны. И, кстати говоря, о рейтингах, вот тоже вы сказали про рейтинги. В рейтинге Global Gender Gap, гендерного равенства, Казахстан в 2022 году улучшил свои позиции, то есть с 80-го места мы поднялись на 65-е, но внутри этого рейтинга есть субрейтинги, из чего он состоит, и там есть такой подрейтинг, это как раз-таки женщины на уровне принятия решений. Так вот, по этому показателю мы последние 10 лет падали и упали до 105-го места в 2021 году. И вот в 2022 году мы поднялись, но еще не настолько хорошо, то есть мы поднялись на 5 позиций вверх. Конечно, хорошо, что мы поднялись, но я считаю, что в этом направлении нам надо активно работать и проводить не только работу на уровне квотирования, на уровне принятия нормативно-правовых актов, но и на уровне именно взаимодействия с женщинами, потому что я считаю, что от нас самих очень много чего зависит. Спасибо. Спасибо большое, Азиза. Действительно очень важно, чтобы политическое участие женщин продвигали сами женщины, но также чтобы эта повестка звучала для всего общества, потому что даже сегодня по статистике регистрации, допустим, гостей, из 57 человек, кто зарегистрировался, мы специально посмотрели, только 7 человек были мужчины. Все остальные женщины. Нас сейчас в зале, конечно, не 57 человек, но я думаю, если оглядеться, мы пока, к сожалению, видим низкую вовлеченность мужчин, да, например. И также остается вопрос, как мы могли бы распространить эту повестку на все общество, да? Осындай статистикаға сүйене тұрып, жалпы гендер тақырыбы сайлаушылардың арасында, қоғамның арасында, медиа арасында
қандай орынға ие деген сұрақ туады, иә, яғни әйел саясаткерлердің, саясаттағы әйелдердің бейнесін кім сомдайды, аттары кім, және неліктен тек қана белгілі бір аттарды ғана естиміз, иә, осы 30 жылдың ішінде десе де көптеген әйелдердің үні әлі де естілмейді, және олардың аттары, есімдері көпшілікке әлі танымал емес. Бұндай сұрақтарға жауап беру үшін біз Назым Жанғазинованы шақырдық, медиа коммуникация саласының эксперті. Назым ханым, сізден комментарий алсақ бұл тақырыпта. Қаншалықты гендер тақырыбы электораттың арасында, медиа арасында әйелдердің орны деген қаншалықты маңызды және қаншалықты сұранысқа ие? Үлкен рахмет, Камила. Қайырлы күн, құрметті Пейперлабқа келіп отқан қонақтар. Мен қазір көріп жатырмын, осы залда ер кісілер келіп отыр. Осы гендерлік теңдікті енді көтеріп отырмыз ғой. Осы тақырыпты қолдап келіп отырған ер азаматтарымызға да үлкен рахмет айтып қояйын. Енді мен қазір көтерейін деп жатқан негізгі сұрақ бір күндік конференцияның тақырыбы десек болады. 5-7 минутта енді қысқаша айтып кетейін. Негізі айтайын деп жатқан тезистарымның барлығы жеке өзімнің тәжірибемне негізделген. Жеке өзім 2 сайлауда үлкен жұмыс атқардым. Біріншісі 2020 жылы парламенттік сайлау кезінде, екіншісі осы президенттік сайлау кезінде Салтанат Тұрсынбекова атты кандидатымыздың штабын басқарып, идеологиясы мен пиарына жауапты маман болдым. Негізі бірінші тезисім бүгінгі таңдағы ақпараттық кеңістікте, ақпараттық алаңда эксперт әйелдердің өте аздығы. Мысал ретінде қарайтын болсақ, біз Google-да ашайық. Google-да ашып, президенттің жаңа қол қойған жерді сатуға тыйым салу темасын көтеретін болсақ, сол тақырып бойынша бір өздерінің пікірлерін айтқан сарапшылардың ішінде бірде-бір әйел жоқ. Барлығы тек еркектер. Мен енді осы пиар және медиа саласында жұмыс істеп жүргендіктен, мен күнде мықты әйел сарапшыларды көріп жатырмын. Сол кісілермен жұмыс істеудемін. Негізі 100% клиенттеріміз ішінде 70% әйелдер. Айтатын осы жер мәселесі болсын, геодезия болсын, сол тақырыптарды мықты көтеріп жүрген қаншама әйелдер бар. Бірақ өкінішке орай біздің ақпараттық осы кеңістікте ол әйелдердің дымы жоқ. Олар өздерінің пікірлерін айтпайды, өздерінің сараптамасымен бөліспейді. Неге? Өйткені біздің осы стереотипта қалып қойғанда әйелдердің тақырыбы тек қана әлеуметтік тақырып деп. Енді екінші мысал ретінде алайық. Google-да ашып әлеуметтік тақырыпты жазайық, мысалға медицина саласы немесе осы мұғалімдердің жалақысын көтеру туралы сұрақ көтерілді ғой алдыңғы жылдары. Сол сұрақты жазып, эксперттің, сарапшының пікірі деп жазайық. Оның ішінде тек қана бір депутат Смирнова ғана шығады, басқа жоқ. Сонда қалай бізде мықты әйелдер осы тақырыптарды көтеретін сарапшылар жоқ деген ба? Жоқ, олай емес. Ол біздің жаңағы стереотипіміз. Яғни 1-2 әйелді танимыз, медицина, білім саласын ғана көтереді болды деп. Ал жер саласы немесе үлкен стратегиялық жаңағы саясаттағы көтеріп жүретін сұрақтарда әйелдер мүлдем жоқ. Бұл ақпараттық кеңістік. Екінші тезис айтарым. Мысалға, 2020 жылы парламенттік сайлау кезінде Адал деген партия болған болатын. Сол партияның жаңағы идеологиясын, пиарын, программасын жасаған адамдардың бірі болған деп айтсам болады. Сол кезде біз сайлау кезінде өңірлерді араладық. Өңірлерді аралаған кезде, оның ішінде 30 ауыл делік, сол 30 ауылға келген кезде, білесіздер ма, ол 2020 жыл ғой, көбісі, енді ол жерде бізде әйел кандидаттар да болды, ер кісілер де болды. Көбісі еркек сөйлесін деп отырды мысалға. Енді қалай әйелдер біздің жаңа саясатты көтереді дегендей кішкене менсінбеушілік болды. Ол 2 жыл бұрын болды. Енді салыстырма түрінде осы жылдағы сайлауды айтайын. Салтанат Тұрсынбековамен біз жаңа көптеген өңірлерді араладық, ауылдарға шықтық. Сол кезде шыны керек кішкене стереотип, көзқарас өзгерген.
келіп жатқан адамдардың көбісі айтып жатыр, біз көрдік еркектерді, президенттерді көрдік. Енді бәлкім әйелдерге жол берсек, әйелдерге қолдау көрсетсек деген қолдау болды. Мысалы, Гүлзада ханым да өзі біледі, біз Алматыда болған кезде Феминита ұйымында бізді өте қатты қолдады, келді. Сол кезде өзім жеке өз көзіммен көрдім, өте үлкен қолдау болды. Яғни осы 2 жылдың ішінде Айза ханым айтпақшыдай, шынымен де кішкене тенденция өзгерген. Оның өзі бізді қуантады. Енді әрине келесі сұрақ. Осы тенденцияны ары қарай біздің өрбітіп өсіру әрине өзіміздің қолымызда. Сосын мынандай журналистерде сұрақ қойып жатады да, сіздерге қалай енді басқа еркектер, еркі кандидаттар сіздерді қалай қабылдап жатыр дейді да. Әрине 1-2 көрген шығарсыздар, андай қалжыңдар болды, әйелдердің орны плитаның орында место женщины у плиты деп мысалға бір кандидат бізге енді айтып қалды да. Ондайлар болады. Бірақ дегенмен вот сол қалай айтсам болады, сол айтқан қалжыңнан кейін біз көрдік та қандай үлкен шкала болды да қолдаудың. Біз содан кейін шынымен таңғалып қалдық, қалай сонда қоғам осы 2 жылда кішкене болса да өзгеріп, әйелдердің көшбасшылығына беті қарағандығы. Ол мен қазір айтып жатқаным бір исследование немесе бір аналитика емес, ол жеке өзімнің тәжірибеммен, оны өз жеке өз көзіммен көрдім. Сондықтан да осы қуантады. Енді осыдан шығатын түйіндеме, не айтқым келіп тұр. Енді пиар және медиа саласының жүрген, осы салада жүрген эксперт ретінде айтарым осы. Негізі біз осы киноларда, әлеуметтік желіде, жарнамада, бүкіл жаңалықта, сараптамалық топтамаларда әйелдердің бейнесін қазір кішкене өзгерту керекпіз. Бізде қалай қазақша сериалды көрсек, көшбасшы әйел кім болып көрінеді? Антагонист, бір көкбет, бір көбінесе солай ғой, бір шпилька киіп алып, бір көкбет әйел болып көрінеді, көрсетеді солай. Бізде қазірде енді кішкене идеологияны өзгертіп, көшбасшы әйел ол енді үйде де бәлкім семьясына қолдау көрсетіп, бала тәрбиелейді, бірақ сонымен қатар мықты көшбасшы да, мықты президент те бола алады деген тезисті қозғау керекпіз деп ойлаймын. Рахмет сіздерге. Көп рахмет, Назым. Шынымен де келешекте, жақын болашақта бұндай стереотиптерді жоққа шығаратын мүмкіндіктер және механизмдер көбейеді деп үміттенеміз. Десе де заң жүзінде әрине Қазақстан көптеген заңдарға қол қойды, ратификация жасады. Мәселен, 99 жылы Біріккен ұлттар ұйымының әйелдердің саяси құқықтары жөніндегі конвенцияға қол қойылды. Сонымен қатар 2009 жылдан бастап мемлекеттік гарантия бар, яғни әйелдердің және еркектердің тең құқылы мүмкіндіктерге ие болу жайында. Заңнама жүзінде, былайша айтқанда ресми нарратив жүзінде әйелдерге ешқандай кедергі жоқ сияқты болып көрінгенмен, десе де статистика өзі айтып отыр, әлі де бір 33.3 деген, яғни 3-тен 1-не жетіп отырған жоқпыз. 50% ауылы келе алыс көрінетін сияқты. Говоря о таких законах, о таких каких-то официальных нарративах, да, все равно существует вопрос, почему мы не можем дойти до половины, почему даже 1/3 сейчас выглядит уже большим достижением, да, и помимо того, что мы говорили сейчас о политическом участии женщин именно в органах власти, местное самоуправление, маслихаты, парламент и так далее, у нас есть также немаловажная ветвь гражданского общества, политического активизма, и то, что происходит в 2019 году, то, как меняется дискурс политического активизма в 2022 году, нам важно также рассмотреть, какова роль женщин как раз-таки в гражданской активности. Для этого мы пригласили журналистку, сценаристку и политическую активистку Асем Жапишеву. Асем, мы бы хотели, чтобы вы рассказали нам о том, как меняется тенденция восприятия женщин в политическом активизме, возможно, в разрезе 19-22 года, возможно, ранее, какие вы видите изменения, и как общество принимает женщин-активисток на сегодняшний день. Добрый вечер. Прежде чем перейти вот как раз к политике и обсуждению публичной политики, хотя это немного странно звучит, потому что в Казахстане нет ни публичной политики, в Казахстане нет ни политиков.
Вот, давайте пару слов буквально про исполнительную власть. Абсолютно, полностью, 100% согласна со всем, что сказали предыдущие докладчицы, повторять не буду. Но как бы хочется как раз-таки здесь отметить, что в исполнительной власти самая главная причина того, что женщин нет ни в администрациях, женщин нет ни в чиновничном аппарате, это глубоко въевшаяся патриархальная политическая культура. То есть женщины видят в двух ролях. Женщины видят в качестве исполнительниц, причем прекрасных исполнительниц, и либо женщины видят в качестве тех самых людей, которые ответственны за семейно-демографическую политику. Это единственные две роли, которые сегодня есть в исполнительной власти для женщин. Теперь давайте перейдем к политике. Да? Когда дело касается политики, есть большая разница очень между декларируемым и тем, что происходит на самом деле. Давайте, причем даже в том, что декларируется, все очень грустно. Последние две кандидатки в президенты обе представляли как раз-таки тот самый пресловутый демографическо-семейный вопрос. Салтанат Турсунбекова, юристка, которая защищает права женщин, Карахат Абден, она вот казашка, которая гордится тем, что она казашка. Поэтому, в принципе, там как бы про участие женщин в политике говорить особо, да даже на таком уровне, на том уровне, на котором им позволили участвовать, как бы смысла нет, да? Чем обеспечивается вообще участие людей в политической жизни? Не только женщин, но и как бы граждан Казахстана. Она обеспечивается конкуренцией и обеспечивается прозрачностью. И именно на этом уровне в качестве политической активистки я это чаще всего вижу, что участие граждан вообще, сюда входят и женщины, сюда входит и молодежь, сюда входят и люди с инвалидностью. Все группы граждан, собственно, кроме казахов старше 40 лет, грубо более-менее говоря, да, их участие в политической жизни очень сильно ограничивается. Два кейса происходят. Либо государство узурпирует те пространства, которые существуют у низовых активистов, у людей, которые пытаются участвовать каким-то образом в политической жизни страны. Государство узурпирует эти вещи, и это происходит с использованием административных методов. Два кейса, про которые я говорила, которые прямо сейчас происходят, это первое, предстоящие парламентские выборы, выборы в Маслихат. Несколько партий уже несколько лет подряд пытаются зарегистрироваться, и там происходит абсолютное беззаконие. То есть, например, партия «Алга Казахстан» пыталась зарегистрироваться 4 раза в течение этого года. В первый раз им сказали: люди в вашем списке все мертвые. Во второй раз они пришли с видеозаписями всех этих людей, с удостоверениями, и сказали: они все иностранцы. В третий раз они пошли в суд, им в суде сказали: у нас ваша флешка не открывается. Понимаете, да, насколько тот момент, когда люди, которые пытаются зарегистрировать партию, они не могут это сделать, и они не могут даже никому пожаловаться, кроме своих соцсетей, естественно, да. И то же самое про Демократическую партию Казахстана Жамбулата Мамая вы слышали, и его супруга Ингы Мамбай, которая, кстати, мне кажется, тоже должна была быть здесь. Очень вот одна из тех женщин, которая бы в публичной политике Казахстана очень ярко бы могла сиять. Участников Демократической партии Казахстана, которые пытались зарегистрироваться, просто окружила полиция и не выпускала из гостиницы. У другого участника, который пытался приехать на съезд, сожгли машину. То есть вот на таких уровнях, когда административный аппарат узурпирует и не дает просто зарегистрировать партию, и показывается, как на самом деле наше государство приветствует участие не только женщин, но и вообще всех граждан в политической жизни, да, страны. При этом мы видим, как две партии Байтак и Республика, которая полностью украла весь свой брендбук у движения Республика, которое образовалось как раз-таки в 2019 году под руководством другой очень яркой женщины, которая бы тоже блистала как политик, Беллы Орнбет, полностью украли просто весь ее брендбук и создали партию «Республика», которую возглавляют Бейбет Алибеков, Шунбай, в общем, мужчины, кстати, тоже все, да. А второй кейс — это кейс с маршем феминисток в Алматы.
2015 года вот Гульзада есть Касфем, есть множество прекрасных организаций женщин, которые с 2015 года, несмотря на гонения полиции, несмотря на угрозы, шантаж, несмотря на незаконные задержания, каждый год упорно пытались в Алматы на 8 марта, единственный день, когда в принципе можно хоть что-нибудь проводить, пытались провести в Алматы марши. В прошлом году и в позапрошлом, в прошлом году было гораздо, вот прям 2 года подряд было очень ярко, очень красиво. Все эти женщины объединились и провели невероятно красивый марш женский. Участвовало несколько тысяч человек. Я была на обеих маршах, это было невероятно прекрасно, обоих маршах. И все вещи, которые там говорились, это те же самые вещи, которые декларируются на самом деле Ахурдой. Участие женщин в политике, там, не знаю, принятие закона о криминализации бытового насилия. Все эти вещи там тоже декларировались. Что происходит в этом году? В этом году, то есть, как бы, феминистки опять подают заявление о том, что они хотят провести марш на 8 марта. Им говорят: извините, в этот день у нас все занято, государственная организация Лига волонтеров на этом же месте будет организовывать помощь гражданам. Каким гражданам они будут организовывать помощь? Почему именно 8 марта? Что происходит? Никому ничего не понятно. Издание «Власть» связывается с этой Лигой волонтеров. Они говорят: вы знаете, мы вообще не в курсе, о чем у нас мероприятие 8 марта. Наверное, мы не знаем, давайте мы спросим. То есть вот на таком уровне, да. И это же Лига волонтеров, организация, которая постоянно используется для узурпирования, для того, чтобы не давать людям проводить свои мероприятия. Потому что буквально несколько лет назад эта же Лига волонтеров, кстати, тоже женщина возглавляет, Айслу Ерниязова. Не буду и говорить, что она яркая политическая звезда. Она как раз-таки со своей Лигой волонтеров мешала активистам, которые пытались протестовать против строительства курорта на Кокжайляу. И они пригнали туда студентов, очень много автобусов со студентами, использовали, опять же, атомресурс и устроили там митинг в поддержку строительства на Кокжайляу. А когда уже Токаев сказал: вы знаете, строить мы не будем, они все от этого, естественно, отмазались и такие: вот вы знаете, мы не знали. Мы думали, что это вот хорошее дело, оказывается, это плохое дело. И вот эти все вещи, на самом деле, меня как политическую активистку, они очень сильно... Я бы не сказала, что как бы discourage, да, что я после этого не хочу участвовать. Но я все больше и больше убеждаюсь в том, что когда государство говорит: вот женщины, вот молодежь, вот давайте участвуют, это еще один из способов для того, чтобы увести разговор о том, что у граждан вообще нет никакой возможности участвовать в политике. Никакой в Казахстане. Ни у женщин, ни у мужчин. Ни у кого. Вот. И если сейчас хоть одна женщина появится, та же самая Инга Имамбай, да, или та же самая Зауреш Каблбековна, да, Баталова просто. Зауреш Баталова, да, которая тоже невероятно яркая женщина в политике. Любая из них, если она сейчас объявит о том, что она хочет зарегистрировать партию или, не знаю, каким-либо образом участвовать в политике, никому из них не будет дан зеленый свет, пока не будет каких-либо договоренностей, пока не будет какого-либо согласования. Вот эти проблемы меня больше всего и возмущают. Ну, я думаю, что если бы вот эта конкурентность, вот эта вот прозрачность была обеспечена, то и с криминализацией насилия, и с патриархальной культурой, и с прочими вопросами мы очень быстро разберемся. В принципе, я думаю, это в интересах и мужчин, и женщин. Спасибо. Спасибо всем. Да, на самом деле, то, что вопрос гендера остается в повестке, и на самом деле участие женщин в политике является одной из неотъемлемых, да, частей для формирования демократического общества. Прежде чем мы перейдем на сессию вопрос-ответ, с залом я бы задала вопрос каждой из вас, общий, касательно системы квотирования. Они уже упомянули Гульзада, упомянули Азиза, но я бы хотела от каждой из вас об этом услышать. Насколько вы видите эффективность квотирования в долгую? То есть
на определенный момент есть ощущение, что для краткосрочного, конечно, периода квоты имеют свою эффективность. Однако, насколько долго они могут жить и приносить какие-то результаты, более того, существует и такой нарратив о том, что квоты — это будто бы еще один акцент на том, что женщины не могут выдерживать конкуренцию, яғни әйелдердің бәсекелестікке қабілеті төмен, мүмкіндігі төмен деген сияқты. Сондықтан осы сұраққа сіздердің ойларыңыз қандай? Болашақта, яғни біз квоталарды алып ұзақ түрде бір саяси реформаларды жүзеге асыра аламыз ба, қалай ойлайсыздар? Можно по очереди. Будет здорово, если каждый из вас выразит насчет этого свою позицию. Мен зерттеу жүргізген кезде мысалы Бақыт Түменова деген бізде өте керемет саясаткер бола алатындай кісі бар. Ол кісінің айтқаны жаңа квотаның түкке қажеті жоқ, ол маған жаңағыдай бір балдақ ұстатқан сияқты, мен өз аяғыммен жүре аламын сөйтіп айтатын әйелдер көп кездесті. Және квотаға негізі біз былайша қараймыз, бізде әйелдердің бейнесі жоқ. Мысалы жас қыздарға алдындағы өз сияқты әйелдердің саясатта бар екенін білу үшін бір кісілер керек. Ол кісілер жоқтан пайда болмайды. Сол үшін жаңағы мемлекет тарапынан квота бар деген сияқты бір хабардың болғаны біздің әйел қоғамы үшін керек деп ойлаймын. Сол үшін де мен жаңағы адвокация жасап, Біріккен ұлттар ұйымына барып, ол жерден жаңағы біз уақытша шараны алу керек, бізге квота керек. Квота керек деген кезде жаңағы президенттің аузынан сондай сөз шығады, соның өзі бүкіл халыққа хабар болып жетеді. Бізге керек сол. Негізі олар қазір бізді желкемізден ұстап әкеп отырыңдар, мына жерде 30% орындарың бар, осы жерде отыр деп айтпайды ғой. Ол жерде бізге жаңағы саяси қоғамдық салада бізде сондай нарратив керек. Сол үшін де бізге квота бар, сондай құжаттарда сөз болған, ол уақытша екенін 50%-ға толған мезетте өзіміз-ақ алып тастауға өзіміз дайын екенімізді білдіреміз. Сосын мен жаңа мына кісілердің сөздеріне байланысты сұрақты қашан қоямыз? Осы сұраққа жауап беріп алсын, содан кейін әрқайсыларыңыз бір-бірімізге сұрақ қойға болады. Жақсы. Рахмет. Әсем? Мен Гүлзада ханымның сөзіне қосылам. Енді бұл жерде таяқтың екі ұшы бар, бір жағынан қазіргі жағдайда, қазіргі саяси жағдайда соған да аумен дейік деген сияқты сондай бір ойым бар. Бірақ екінші жағынан әрине квотаның жаңағыдай әлемдік рейтингтерге ілінудің бір амал ретінде көретін сияқтымын кішкене өзім. Бірақ сонда да жаңа Гүлзаданың айтып отырғандай, бұл қалай да болсын нарративті қалыптастыру, әйелдерді көрсету, олардың қалай шешім қабылдай алатын, қалай жұмыс істей алатын, қалай да көрсетудің бір амалы болса, онда соған да рахмет дейік. Можно я тоже отвечу? Да? Но вообще начнем с того, что такое квоты. Квоты не только в отношении женщин, а вообще что такое квоты? Квоты — это меры позитивной дискриминации. Это временные меры позитивной дискриминации, которые вводятся для того, чтобы выровнять какое-то социальное неравенство, которое сложилось в силу определенных обстоятельств. Здесь присутствуют девушки, ребята, может быть, ваши родители когда-то в советские времена получили образование хорошее в центральных вузах по квоте для сельской молодежи. В советские времена, чтобы выровнять неравенство в образовании между городом и селом, были квоты для сельской молодежи, которые приезжали, например, в Алматинском мединституте очень хорошо работали такие квоты. Я знаю, моя мама лично по такой квоте поступила и получила профессию врача и работала. В прошлом году я познакомилась с одной девушкой из Индии, ей 27 лет. Она руководитель офиса e-government в Индии. Это, как наше, я не знаю, министерство большое. Я была очень удивлена, потому что Индия очень патриархальная страна. Там очень тяжело получить, на самом деле, образование. Я у нее спросила,
спросила, как ты из какой-то касты, у них еще же кастовость есть очень сильная. Я говорю, ты из правящей касты? Она говорит, нет, я как раз-таки из очень самой низкой касты. А как ты пришла к этой должности? Причем 27 лет, еще у нее опыт большой. Она говорит, как раз-таки по системе квотирования. В Индии работает система квотирования для девушек в STEM-дисциплинах. То есть она по системе квотирования поступила в колледж, потом поступила в университет. У них есть такая же программа «Болашак» в международных вузах. Там она прошла образование, вернулась и устроилась в этот офис, и сейчас она его руководитель. Так они выравнивают вот эту вот ситуацию. Поэтому в нашем случае я хочу сказать, что квоты — это временная мера, и правильно сказали, это такой определенный нарратив, благодаря которому на какой-то краткосрочный промежуток времени мы можем обеспечить приток женщин в политику, может быть, технологические, в советы директоров, в какие-то другие сферы, чтобы выровнять вот это вот сложившееся в силу каких-то обстоятельств социальное неравенство между мужчинами и женщинами. Спасибо. Спасибо. Назым, қосарыңыз бар ма? Қосарым бар. Негізі әріптестеріміздің айтып жатқаны толықтай қосыламын, бірақ мына жерде бұл айтарым, бұл негізі бір тенденциялы жайт деп айтсақ болады. Егер де мысалға 30% квотаны алайық, ол енгізілді, сол кезде ол енгізілген кезде мен өзім жеке білем, барлығымыз ойлады, ой, өтіріктен қоя салады, 30% тола ма толмай ма көреміз дегендей. Бірақ жаңағы қазіргі кезде енді 30-ға толмаса да енді әйелдеріміз шығып жатыр ғой, көшбасшы әйелдеріміз де депутаттыққа барамыз деп қазірде мажоритарлы системамен парламенттік сайлауға барсақ деген көптеген әйелдер келіп жатыр. Мысалға көктемде барайық, менде де депутат болайын деп. Бұл нені білдіреді? Бұл жаңағы 30%-ды квотаны көріп, әйелдердің қалай болса да енді, әйелдердің өткен көріп, көздері соған жетіп, сеніп, шынымен де енді көшбасшы мықты саясаткер әйелдердің дайын болып келе жатқандығын көрсетеді. Яғни бұл квота дұрыс айтады, уақытылы жайт, бірақ дегенмен ол өзінің бір септігін қазіргі кезде тигізді. Яғни осы квотадан кейін бұйырса енді келесі жылы мажоритарлы системамен келе жатқан көшбасшы депутат әйелдер көп болады деп мен сенемін. Назымның жаңағы бастама сөзіне бір менде сұрақ туды. Ол жерде жаңағы ер адамдардың эксперт болуы, жер бойынша сол жерде бірде-бір әйел жоқ деген сияқты әйелдерге бір сын айтты. Менің ойымша, негізі бұндай сын өте дұрыс емес деп есептеймін. Өйткені әйелдердің өзінің жасап жүрген істері бар, бір салада. Жаңағы жерге байланысты мәселеде мүмкін ер адамдар сол салада, сол қоғамдық салада, сол саяси салада ер адамдар көп шығар. Сондықтан олардың ішінен әрине сарапшы шығады. Ал әйел адамдардың сарапшы бола алатын жерлер қайсы? Ол жаңағы білім беру, тәрбие беру, денсаулыққа қарау, үй жұмысын істеу, үй шаруасы деген ақшасы төленбейтін еңбек бар. Соның бәрі біздің қоғам үшін өте қажет жерлер. Сол мәселе бойынша егерде сарапшыны іздесек, әйелдердің ішінен оны керемет сарапшыларды таба аласыздар. Ал егерде жоқ жерден іздеп, сол жерде неге әйел жоқ деп іздеудің қажеті жоқ. Мысалы, ер адамдар жол салу, инфраструктура, үй салу деген құрылыста ер адамдар көп. Сол себепті ол жерде эксперт шақырған кезде әйелдер келмеуі мүмкін. Өйткені ол жерде шынында енді адамдардың қоғамның құрамына, олардың не істеп жүргеніне адамдар қарай білуіміз керек та. Ол мысалы жаңағы мен ең басында өзімнің баяндамамды айтқан кезде біз жаңағыдай қоғамдық орнымызға таласуымыз керек деп түсінбеу керек деп айтқан себебім сол. Біздердің әйелдердің жаңағы жасап жүрген жерінде бізде ресурс аз, ақша төленбейді.
жаңа тазалыққа, мысалы тазалық саласында жүрген әйелдер, пол жуатын, еден жуатын, барлық нәрсені жуатындар әйелдер. Айлығы аз ба? Аз. Үйдегі жұмыс, жаңағы тамақ істеу, үйдің жағдайын жасау, адамдардың жағдайын жасау, үйдегі жаңағы уют жасаудың барлығы әйелдерге жүктелген, Ол жерде қаржы бар ма? Қаншалықты қаржы бар? Біз ол қаржыны қайдан аламыз деген мәселені әйелдер өздері ойланып, өздері шешу керек. Сол, мысалы, саясатқа келгендегі біздің шешетін мәселеміз сол. Жаңағы, мысалы, қазір әлем бойынша Universal Basic Income деген бар. Қазақшасы қалай болады оның? Әмбебап бастауыш кіріс деген сияқты. Сонда отбасыда, енді отбасы ақыры бізге отбасы, демография деген саланы әйелдерге сендердің жұмыстарың екен деп берді ғой біздің мемлекет. Яғни, ол жерде біздің қандай мәселеміз бар? Әйелдер біз шеше аламыз. Бұл жерде бізде отбасының жаңағыдай тұрмыстық зорлық зомбылық болмай, бәріміз рахаттанып тұру үшін үйдің ішіндегі жұмыс, жаңағыдай тамақ ішу, тамағы, киімі деген мәселелерді барлығы әйелдерге жүктелген нәрсе. Сол нәрсеге біз ресурс керек. Сол ресурсты қайдан табамыз? Оны қайдан алуымыз керек? Қаншалықты алуымыз керек? Мысалы, бізде ер адамдар жүрген жерде, ол ер адамдар отырғандықтан, шешім қабылдайтын, бюджет бөлетін жерде болғандықтан, олар келіп сұрай алады. Жол салуға мынанша керек, қала салуға мынанша керек, үй салуға мынанша керек деп сұрай алады. Жаңағы шекараны қорғауға мынанша керек деген сияқты өзінің ер адамдар жүрген мәселені олар шешіп, бірдеңе қылып шешім таба алады. Ал әйелдер шешім қабылдауға, ақша сұрауға, біздің қажеттігімізді толықтыратын ақша керек жерлер бізге осынша керек деп айтатын жерде жүрген жоқпыз ғой. Сол себепті де бізде жаңағыдай сарап бойынша біздің өзіміздің қандай сарабымыз бар, соған қарауымыз керек деп ойлаймын. Сол менің жаңа сіздің сөзіңізге келіспейтін себебіміз сол. Әйелдер жоқ жерде әйелдің сарапшысын іздеудің қажеті жоқ. Толықтай келісем, иә. Бірақ мына жерде менің айтайын деген ойым негізі бұл болмады да. Жалпы осы салада жүргендіктен көптеген сарапшы әйелдер келеді ғой. Сол кезде мысалға қарапайым журналистерге де барасың ғой, мысалға мына кісі мысалға қара металл қабылдайтын бір мекеменің басшысы, мысалға. Сол журналистер айтады да, қалай әйел черный металл еркектердің ойын бере ала ма дейді да өзінің пікірін. Сол стереотип жайлы болды да әңгіме менің қозғап отқан. Негізі былай қарап тұрсақ, жаңағы саланы да бөлу оның өзі де дұрыс емес. Мен жеке өзім осы салада сол проблемамен әрқашанда қақтықсам. Өйткені темалардың барлығы, тақырыптардың барлығы сарапталып қойған. Әйелдер тек медицинамен білімді ғана айтсын. Мынандай жаңа тяжелая промышленность, не знаю, политика, экономика, ол тақырыптары көбісі еркектер болса деген мысалға журналистер кейде іздейді солай эксперт. Менің айтқым келіп отырған сол, жалпы ондай стереотип болмау керек. Әйел, еркек, эксперт па? Пожалуйста, комментарий алыңыздар. Олың әйелі ма, еркегі ма, ол енді ол басқа сұрақ деп, мысалға мен өзім жеке сөйтіп айтам. Менің көтерген сұрағым сол болған болатын. Рахмет. Можно, да? У меня вопрос ко всем спикеркам. Следующий год у нас будет достаточно яркий с точки зрения политических событий. В частности, будут выборы, уже объявлены, будут в Сенат 14 января, и потом уже объявлены выборы в Маджлис парламента, внесены изменения, есть возможность выдвинуть свои кандидатуры. Поэтому у меня вопрос и к Асем, и к Назем, и Гульзада ханым. Есть ли у вас планы выдвинуть свои кандидатуры? Вы можете же это сделать по одномандатным округам, не в рамках каких-то политических партий. Поделитесь, пожалуйста, своими планами, потому что если у кого-то из вас, может быть, есть какие-то такие амбиции, то мы можем сплотиться вокруг какой-то кандидатуры и поддержать на выборах. Пожалуйста, поделитесь планами на будущий политический сезон. Азиза, вы знаете, рахмет, но на самом деле это был бы супер эксклюзив. И даже если, я лично о себе сейчас скажу, если даже у меня есть такие мысли, такое желание, я, наверное,
расскажу об этом на пресс-конференции, если. Но сейчас я лично говорю за себя, я ничего не могу сказать и не могу вам ответить, потому что, Ну, в мыслях есть, да? как сказать, в мыслях, мне кажется, это есть у всех. Почему нет? Если мы конкретно поднимаем вопросы, поднимаем проблемы, мне кажется, каждый в этом зале, наверное, задавался таким вопросом. Спасибо. Асем? Спасибо за вопрос. Да, на самом деле, с тех пор, как Токаев объявил вот этой новой системе 30/70, это очень такой вопрос, который всех интересует. Мне кажется, все обсуждают. По крайней мере, в Алматы, вот у нас в кругу политологов очень часто поднимается этот вопрос с точки зрения чего? С точки зрения того, что, наверное, это такая интересная возможность потестировать, как это все на самом деле, насколько будет допускаться кто-либо на самом деле. Мы все помним, ладно, может, не все помним, был кейс, когда политическая активистка Асия Тулесова пыталась выдвинуться в Маслихат, и там была такая очень некрасивая история, когда ее кандидатуру отклонили, потому что нашли какой-то, на самом деле в итоге и не нашли, по налогам недостачу в 0, сколько там тиинов было. Вот. И такой показательный, да, для всех был момент, что что вы лезете, уже все распределено. Вот. Но я знаю, что очень многие сейчас политологи в качестве просто теста хотят это все проделать и посмотреть, насколько на самом деле эта система 30/70 будет работать, и насколько эти 30%, которые попадут в итоге самовыдвиженцев в Маслихаты и Маджлисе, хоть частично будут самовыдвиженцами, а не очередной фракцией Нурутана. Да? Это такой интересный момент для меня, как просто для человека, который наблюдает за политической системой. Мне очень интересно посмотреть на список будет в итоге и на биографии всех этих людей. Вот. Что касается лично меня, у меня просто самой 4 проекта, и я всегда об этом говорила, что у меня политических амбиций, пока не случится необходимых реформ, наверное, нет. Эти реформы — это реформа выборного законодательства, да, это реформа вообще полностью всей системы. 30/70 — это очень странный такой момент. Вообще должно быть 100%. Вот. И вот эти вот, когда 9, на самом деле, основных вещей будут реформированы, и административная будет реформа, и законодательная, и конституционная будет реформа. После этого, мне кажется, более-менее открыто можно будет участвовать. И не бояться, что административный ресурс в итоге тебя задавит так сильно, что не будет возможности никак защитить свои права. Поэтому не хочется играть в эту игру, хочется изменить сначала правила и попробовать сыграть в открытую и по-честному. Маған келетін болсақ, мен негізі жаңа кіріспе сөзімді айттым, біз күлгін киіз үй деген бір жобаны өткіздік. Сол жерде осы мәселені сөз қылдық. Сосын сол жерде бірнеше қыз бағымызды сынап көреміз деген сияқты ниеттерін айтты. Менің үмітім сол біздің 20 шақты барлық дәрістерге қатысып, біздің кездесуге қатысып, манифест жазуға қатысқан қыздар бар, әйелдер бар, жас әйелдер 30-ға дейінгі жастағы. Сол қыздардың ішінен бірнешеуі қатысады деген үміттеміз. Біздің Феминита соған барынша қолдауын білдіреді. Сосын сіздерден де қолдауын күтеміз. Сол кісілерді біз әрине, ол кісілер шығып жатса, біз әрине ол туралы өте мақтанып жариялаймыз. Азиза, сіз енді бізге эксклюзив жасап айтатын шығарсыз, сіз енді барасыз? Нет, я, знаете, хочу очень откровенно сказать, у меня тоже есть такие мысли, но я больше даже думаю не об участии. Я вообще человек такой адженды. Вот когда мне предложили, например, войти в состав национальной комиссии, а я очень скептически относилась изначально к этой структуре, я сразу для себя определила, если я вхожу в этот состав, то у меня должна быть своя повестка, свои 3 показателя, которые я выполню, и могу спокойно сказать, что я не просто так там провела какую-то часть своего времени. И в национальную комиссию я пришла с конкретными запросами,
вопросами. То есть я как раз продвигала квоты в советы директоров, я продвигала женщины в STEM и вопросы бесплатного школьного питания. Первый вопрос я решила, второй благодаря поддержке нацкомиссии, хочу сказать. Второй вопрос, вот сейчас я как бы активно продвигаю, но по школьному питанию пока еще не добилась результатов. Поэтому вот я для себя задаю вопрос, вот если бы я баллотировалась, какой бы аджендой, которая была бы нужна людям и которая бы еще и меня бы вдохновляла, ради чего я пойду, оторву свое время от своих детей, от семьи, от своих каких-то занятий, и что я хочу получить. Просто так, ради присутствия как бы там в качестве депутата, ну, как бы меня это не сильно вдохновляет, а вот ради чего-то можно было бы, конечно бы, сделать такой шаг. Но я как бы думаю, что это может быть такое существенное и значимое для всех? Спасибо. Спасибо, Азиза, за ваш вопрос. По существу, кто пойдет, да, из этой панели завтра. Вот сами выдвигаться, Азиза. Да, дорогие спикерки, давайте мы последний комментарий возьмем от Асем и перейдем к залу, хорошо? Да, собственно, я хотела добавить, что, но несмотря на это, я всегда говорю студентам своим, всем говорю, выдвигайтесь, участвуйте, любая поддержка будет, и я думаю, Азиза, если вы выдвинетесь, мы как бы все вас тоже поддержим, это в любом случае всегда прекрасно. И Назым, вы все, Гүлзада, да, спасибо. Здорово. Кстати, можно я вот тут сейчас еще вот это 5 копеек? Давайте. Вы знаете, есть я разговаривала с разными политологами, исследователями, есть такой феномен, который сложился на территории стран вот бывшего Советского Союза, который называется как антигендерная солидарность. Это тоже как бы надо исследовать очень сильно ее природу, когда женщины не голосуют за женщин. Вот это последствия, ну, не буду уходить сейчас в теорию, откуда это сложилось, но такой фактор есть. Поэтому вот благодаря этой площадке, благодаря тому, что мы собрались, я считаю, что все женские активистки, организации должны поменять эту тенденцию и должны продвигать такой тезис, как «Women support women». Поэтому вот если мы вот эту поменяем сложившуюся стереотипную ситуацию, когда женщины идут на выборы, но не отпускают свой голос за женщин, вот эту ситуацию надо тоже поменять. И присутствующие здесь девушки, к вам обращаюсь, давайте эту повестку тоже поменяем. Было бы Спасибо. отлично, если бы такие исследования инициировались, и я думаю, если кто-нибудь из зала, возможно, подхватит эту идею, и будет отлично, если бы Национальная комиссия могла оказать поддержку в проведении таких исследований. Я извиняюсь, я вас прерву, хорошо, давайте перейдем к вопрос-ответ. Просьба, пожалуйста, поднять руку, представиться и постараться комментарий, вопрос покороче изложить. Спасибо. Саламатсыздар. Астана тұрғыны Аманжол Тұрсынбек, жеке кәсіпкер. Былайша айтқанда самозанятый. Я бүгінгі өте өзекті тақырыпта талқылау. Мен сұрақтарымды қоя берейін. Қатарынан қойып шығам, кейін жауап бере бересіздер. Асем ханым, сіздің осы алдағы парламент сайлауына жаңа мажоритарлық 30-да 70, сол бойынша ойларыңыз қалай? Біздегі нағыз саяси белсенді азаматшалар соны алып шыға алады ма? Сол парламент орын алды ма? Біздің парламент көршімізде сияқты бір бикештер жинап госдура болды да, одан ешбір ол парламенттің керегі де жоқ ондай парламент. Бізде сондай болып қалмайды ма? Яғни қазақтар Роза Отынбаева шығады деген, шыға ма деген сұрақ қойып отырсыз. Иә, осы мәселені өзі қозғады Асем ханым, соны ары қарай жалғастырса деп жатыр. Камила ханым, мен сұрағым былай. Әйелдерден жақсы белсенділерді басқан саясатқа жіберген кезде жаңағы атап өткен
саясаткерлер әйелдердің ішіне шыққан. Олар өте елдерге көптеген жақсылық жасап, елдің дамуына ықпал жасады. Мысалға, әйел болса да, олар ер азаматқа былайша айтқанда вызов жасай алады. Дұрыс па? Саяси не конкуренцияға жарамды. Бірақ тағы бір нәрсені айта кету керек. Біздегі әйелдердің саяси белсенділер мынау Германияда Меркель сияқты агрессордың сыбайласы болып кетпей ма? Немесе Аргентинада Киршнер президенті дүкеннің ешқайсысын қалдырмай, сол шетелдегі сыртқы саясатпен айналысудың орнына дүкен аралаумен өткен. Мынау Бирмадағы мысалға Нобель сыйлығының лауреаты Аун Сан Су Чжи елді түзетеді ме деді, елге негізінен өзін төңкеріп, өте милитаристік сондай әскери режим келді. Елдің дамуы бір 50-60 жылға артқа тастап жіберді. Сондай қайраткерлерден бір фильтр болады ма Қазақстанда? Өздеріңіз қалай ойлайсыздар? Сол сұрағым. Кейін соң сұрағым, Снежана ханым, как вы думаете, вот Евросоюз будет в своей политике защиты прав, свобод граждан ограничиться только вот этими, так скажем, допущенными к деятельности некоммерческими организациями, или будет все-таки работать также с такой неформальной оппозицией, несистемными, так, либеральными кругами, или будет просто вот ограничиваться официальными каналами и вот, так сказать, быть в стороне от политических событий в Казахстане, вот, политических движений. Евросоюз как далеко будет в этом, в своей деятельности, вот в таком порядке? Әсем, пожалуйста. Көп рахмет. Билікке әйел келсе нацист болып кетеміз, сөйтеміз, бүйтеміз деген сұраққа мен өкінішке қарай жауап бере алмаймын. Себебі болашақты жорып білетін ондай нем жоқ. Бірақ бұл жердегі маңызды нәрсе әйел адамды тек бір жағынан ғана оған қарамау. Әйел деген ол адам баласы. Әйелдердің арасында консерватор да болады, либерал да болады, жаңағындай жанұяның құқықтарын қорғаушылар да болады, немесе child free дегендер де болады. Әйел ол деген ер адам сияқты дәл сондай адам баласы. Сондықтан біздің билікке демократия болған жағдайда шынайы демократия дейміз ғой енді, демос адамдардың таңдауы болған жағдайда нацист әйел келсе, мысалы Италиядағыдай, онда сол халықтың қалауы сол деп білем. Екіншіден, жаңағындай парламентте мынандай әйелдер жиналмай ма, андай әйелдер жиналмай ма дегеннің бұл да кішкене менің ойымша әйелді тек қана бір жақты ғана көрудің, сондай ойлаудың не сияқты, бір көрініс сияқты. Парламент деген не? Парламент деген сол елдің әрбір жаңағындай тобының мүддесін қорғайтын әрбір адамның сол бір жиыны. Қазақстан біркелкі ел емес. Біздің елімізде әр өңірдің өзінің мүддесі бар. Батыстың өзінің мүддесі бар. Қарағандының өзінің мүддесі бар. Әйелдердің мүддесі бар. Ұйғырлардың мүддесі бар. Дүнгендердің мүддесі бар. Әр топтың өзінің мүддесі бар. Сол топтың әр мүддесін жаңағындай представитель дейді ғой, қазақшасын өкілі парламентте болған кезде бізде шынайы парламент болады. Яғни тек қана бір қалыпты, бір жақты мынаның ғана мүддесін қорғайтын парламент болса, яғни ол әрине олар бәріне бір жағатын, бәріне көмектесетін әділетті заңдар қабылдай алмайды.
Сондықтан бұл жерде біз әйел қатысты екен деп былай өзгеріп кетеміз деп, Молдова сияқты боламыз деп, немесе жаңағындай Италия сияқты боламыз, немесе Германия сияқты боламыз деп айта алмаймыз. Айтпақшы, бұл жерде осындай жаңағындай мысалдарды келтіріп отырсыздар. Неге Жаңа Зеландияның Джасинда Ардерн деген керемет премьер-министрдің мысалын келтірмедіңіз? Әлем бойынша, жаңа коронавирус бойынша ең мықты жаңағындай стратегияны қабылдап, ең күшті жетістікке жеткен осы Джасинда Ардерн ханым мысал үшін. Соны неге мысалға келтірмеске? Сондықтан бұл жерде әйел тек қана бір жақты ғана әйел екен деп қарауға болмайды. Мына жерде отырғандардың 4-5 әйелдің ішінде әрқайсының да өз мүддесі бар. Мен мысалы өзімді жаңағындай либерал деп есептеймін, бұл жерде басқа бір адам өзін консерватор деп есептеуі мүмкін, немесе өзін жаңағындай центрист деп есептеуі мүмкін. Әйелдерде әртүрлі болады. Соны ер адамдар түсінсе екен деп мен де соны тілеймін. Жауабыңызға көп рахмет. Снежана, давайте перейдем к вам, к вопросу. Да, спасибо за вопрос. Постараюсь ответить, хотя я не уполномочена выступать вот от имени Европейского Союза, потому что у нас для этого есть посол Европейского Союза в Казахстане, а я работаю в представительстве в отделе сотрудничества и курирую тот проект, в рамках которого проходит сегодняшнее мероприятие. Но нужно понимать, что есть у нас законодательная база, на которой основывается сотрудничество между Европейским Союзом и Казахстаном, как я уже упомянула ранее сегодня. Это соглашение о расширенном партнерстве и сотрудничестве, которое было подписано в декабре 2015 года. Потом долгий шел процесс ратификации этого соглашения, то есть это соглашение на уровне международного договора, ратифицировано парламентом Республики Казахстан в марте 2016 года и всеми парламентами стран-членов Европейского Союза плюс Европейским парламентом. То есть это очень солидная законодательная база, которая нам дает возможность развивать сотрудничество в 29 областях. Этот документ, он в открытом доступе, его можно найти через Адилет, другие законодательные базы, то есть можно там посмотреть все эти области. Но, конечно, вопросы демократизации, вопросы защиты прав человека для Европейского Союза имеют особую значимость, и во всех отношениях со своими партнерами, странами, включая страны региона Центральной Азии, Казахстан, эти вопросы всегда выносятся на повестку дня. Существует структурированный процесс, диалог по правам человека и демократии, где раз в год на уровне чиновников из штаб-квартиры в Брюсселе и казахстанских чиновников из соответствующих ведомств, тоже в закрытом, правда, формате, но обсуждаются те вопросы, которые вот, где есть вопросы, допустим, у европейской стороны, да, те же какие-то конкретные кейсы правозащитников, где есть определенные сомнения в том, что правосудие было должным образом отправлено. То есть этот процесс идет, ну, как я сказала, уже в закрытом формате. У нас в структуре представительства Европейского Союза есть политический отдел, который, конечно, тоже отслеживает все изменения в политической жизни Казахстана. И, конечно, мы сейчас тоже будем внимательно наблюдать за теми процессами, которые будут идти в ходе подготовки и непосредственно во время выборов в Сенат, в Мажилис, потому что, конечно, Европейский Союз заинтересован в том, чтобы Казахстан развивался по демократическому пути, поскольку Казахстан уже, как я сказала, настолько важен и для Европейского Союза, и Европейский Союз, в свою очередь, важен для Казахстана, потому что по объему торговли, по объему инвестиций Европейский Союз, если считать все страны Европейского Союза вместе, номер 1 для Казахстана. И, конечно, я думаю, что это все будет развиваться и углубляться, потому что очень много вопросов глобальных, где Европейскому Союзу нужна поддержка от стран-партнеров, включая Казахстан. Это изменение климата, переход к зеленой экономике, потому что сейчас мы уже, если говорить глобально, стоим на таком этапе, когда нам нужно кардинально менять экономику, кардинально менять наши подходы к тому, как мы
используем ресурсы, да, то есть переходить на ресурсосберегающие технологии. И в этих вопросах Европейский Союз номер один во всем мире. И, конечно, это понимается, я думаю, в Казахстане и в других странах-партнерах в регионе Центральной Азии и в других регионах по всему миру. Поэтому Европейский Союз надеется на то, что сотрудничество будет только развиваться. Надеюсь, я ответила на ваш вопрос. Спасибо. Спасибо большое, Снежана. Сейчас мы перейдем к вашим вопросам. Мен сұрағыңызға өте қысқа жауап беріп өтейін. Көп рахмет сұрақтарыңызға. Бұл жерде менің негізі бұған дайын бірақ қана арнайы жауабым бар. Ол Гүлзада ханымның алдында айтып өткен тезисі туралы, яғни кішкентай қыздар жас әйелдердің алдында, былайша айтқанда рол модел ағылшынша, белгілі бір бейнелердің жоқтығы. Сондықтан маған бұл тек қана саясаттағы әйелдердің көрінісі емес, жалпы әйелдердің тарихтағы көрінісі өзгеру керек деген сондай бір жауап берер едім. Яғни біз өзіміз білеміз, тарих пен саясаттың маңызы өте тығыз, байланысы кешіріңіздер өте тығыз. Яғни тарих ол идеология құралы, яғни саясаткерлер де тарихқа өте қатты жүгінеді. Сол тарихи нарративте мен ойлаймын, әйелдердің аттары, саясаттағы әйелдердің аттары, әдебиет, қоғамдық саладағы әйелдердің аттары көбірек естілу керек. Себебі мен өзім жиі бұл тезисті естимін, яғни Томирис туралы кино түсірдік, сол жеткілікті сияқты ғой деген. Бұндай менің ойымша түсінік жойылу қажет. Сондықтан егер әйелдердің тарихтағы, яғни біз тіпті сол баяғы алаш қозғалысына да гендерлік тұрғыдан қарайтын болсақ, яғни гендер мәселесін соған енгізсек және сол призма арқылы қарасақ, әрине бұл мәселенің түп қазығы шешіледі. Және бағана өзіңіз айтып кеттіңіз ғой, әйел болса да бәсекелестікке қабілеті бар деп. Яғни әлі де біз әйел болса да деген сондай бір нарративті қолданып отырмыз, өкінішке орай. Сондықтан менің бұған жауабым, тарихтағы әйелдердің бейнелері, аттары көбірек айтылу керек. Сондықтан қазіргі жас әйелдерге белгілі бір рол модел деген, яғни үлгі алатын тұлғалар қалыптасу керек деп. Рахмет. Келесі сұраққа көшейік онда. Сіздердің ойыңызша, енді бұл сұрақ барлықтарыңызға шығар. Қаншалықты бүгін Қазақстан, бүгінгі жаңа Қазақстан деп өзін айқындайтын, сондай девиз ретінде айқындайтын Қазақстан қаншалықты әйел президентке дайын? Жоқ деген жауапқа бірден тағы да келесі сұрақ, жоқ болса қашан? Қаншалықты, яғни де-факто дейміз ғой, яғни ресми түрде емес, шынайы қаншалықты түрде Қазақстан әйел басқарушыға дайын болады? Сырым, осы жерден сіз енді кешірім өтінемін, журналист қой, политологсыз. Сырым Эткулов негізі танитын шығарсыздар, оқитын шығарсыздар. Сырым, менде мына жерде сізге сұрақ. Айтыңызшы, қаншалықты сіз әйел президентке дайынсыз? Қаншалықты сіз егер де ертең сайлау болып жатып, мысал ретінде, мысалға әсем президентіміз болдық дейік, сондай қоғам қаншалықты сіз дайынсыз? Қаншалықты сіз барып, әйелге дауысыңызды беруге дайынсыз? Қаншалықты сіздің ойыңызша политолог ретінде, біздің қоғам дайын? Менің ойымша бүгін әрине мына ең қызығы соңғы президенттік сайлауда мен Салтанат Тұрысбековаға дауыс бердім. Яғни мен, үшін, енді бұл ондай бір не ретінде айтқан емес, мен, яғни екі кандидат болды, яғни бәріміз жаңа айтып өткендей Салтанат Тұрысбекова, Қарақат Әбден есімді біздің кандидаттарымыз болды, осы соңғы сайлауда. Әйел кандидаттарымыз бұған дейін де бізде өткенгі сайлауда мысалға мен есімше әйел сайлау кандидаттар болды. Мен өзім кандидат, сонда мына бүгінгі биылғы президенттік сайлауда өзім зерделей келе, программаны дейміз, яғни салыстыра келе, яғни білмеймін қаншалықты әрине мен өзімнің ортамдағы журналистер болсын, өз тарапымдағы Астанадағы бізде қалалық форматқа бөліну деген бар, құндылықты, яғни регионалды құндылықтарын деген бөлісу формациясы бар, қаншалықты мен барлықтарына жауап бере алмаймын, бірақ өзім мысалға биыл солай өзім назым сіздің Салтанат Тұрысбекова бүгін жаңағы айтып өткен идеологияға, пиарға жауап берген білемін. Сондықтан да осы жаңағы сіздің сұрағыңызға енді менің жауабым, мен өз басым дайын екенімді мүмкін сол сайлау күнінде түсінген шығармын. Мен өз жауабым. Қаншалықты қоғамның
оған дайын екені әрине бұл өте күрделі сұрақ, өйткені бізде айтамыз ғой, то есть неоднородное общество, яғни бізде өте күрделі, өте сондай бірнеше тарапты. Мен сондықтан да сол сұраққа жауапты бүгінгі спикерлерден естігім келгені өте қызық болды. Әсем, мысалға сен өзің, шынымен жаңа Азым айтып өтті, ертең мысалға президент болдым дейге, қаншалықты сен соны көз алдына елестете аласың мысалға. Мен дайынмын, міне оған определились. Сіз саясатқа келсеңіз, сырым сізге дауыс береді, Әсем, не дейсіз? Сырым, сен дауысың болса болды ғой, басқа дауыс керек емес маған. Залдың екінші бөлігін қатыстыру үшін орысша жауап бере берейін, кезек болсын. Насколько Казахстан, насколько наше общество готово к женщине-президенту? Мне кажется, здесь тоже немножко небольшая такая логическая ошибка, потому что нельзя быть готовым к чему-то, если мы никогда этого не пробовали. И думаю, что в Румынии или в Молдове, до того, как случилась президентка первая, люди там, не знаю, заранее знали, чего ожидать. Нельзя сказать, насколько я готова, там, не знаю, пробежать полумарафон, если даже никогда в жизни пробежать 500 метров не пробовал человек. Это нужно постоянное, exposure, постоянное показывание, что есть женщины в политике, можно это все делать. Из своей личной жизни приведу пример, после которого я многое поняла. У меня есть блог на Ютубе, где я говорю про политику. Еженедельно я выхожу и делаю такой небольшой обзор политических событий, случившихся за неделю. И 75%, я пытаюсь снизить эту цифру, но вот больше 75% зрителей моего канала — это мужчины старше 35 лет. И я веду его уже 3-й год, и первый год был самый ужасный. Я очень хотела бросить, но я просто продолжала, потому что у меня был такой запрос внутренний, что на казахском должны быть новости про политику, еще другие. Да? Первый год 90% всех комментариев были какие? Кто ей позволил открыть рот? Где ее муж? Где ее брат? Что ты себе возомнила? Чего у тебя тут декольте? Чего у тебя тут волосы? Чего ты накрашена? Чего ты не накрашена? Ты замужем, не замужем? Короче, все вопросы были про это первый год. И вот мне очень сильно вот это все бесило. Начиная со 2-го года все начало, я не скажу, что резко, но медленно меняться. И сейчас, если вы зайдете в комментарии под моими видео, там едва ли можно найти хоть один, редко бывает, комментарий про мою внешность или про то, кто мне разрешил тут вообще вякать, где мой брат, где мой муж, где мой отец. Мои очень консервативные зрители, мужчины казахоязычные, старше 35 лет, привыкли за 3 года, что я такая наглая, не спрося у своего брата, мужа, отца, выхожу и что-то вякаю про политику. То есть если они привыкли, то я думаю, в принципе, все могут привыкнуть. Это просто дело того, чтобы женщины наконец появились. А пока они не появятся, мы никогда об этом не узнаем. Можно я тоже добавлю? Давайте посмотрим на нашу ближайшую перспективу. У нас следующие президентские выборы в каком году? То есть в этом году прошли, теперь у нас какой? 29-й год. Первое, давайте, я надеюсь, что будущие президентские выборы все-таки пройдут в срок, они не будут внеочередными, но у нас есть в запасе на сегодняшний день 7 лет, и я думаю, что к вопросу «когда?», в этот год следующих президентских выборов я надеюсь, что у нас будет женщина-президент. Вот и все. И я знаю, что кандидаты есть. И даже то, что сейчас Асем сказала, что были 2 женщины-кандидатки, что им позволили так или так. Я считаю, что они внесли большой вклад в том, что они сломали какой-то стеклянный потолок. Кто-то верил, кто-то не верил. Но, по крайней мере, это было определенные ролевые модели, которые все посмотрели, все обсудили. Да, и следующие выборы, я уверена, будет, во-первых, больше кандидаток, и я уверена, что к следующим выборам мы вполне можем подойти и выбрать женщину-президента. И еще хочу сказать, к этому есть одна еще предпосылка. Вы знаете, что сейчас стали очень популярными школы женского политического лидерства. Зауреш Баталова проводила в этом году школу женского политического лидерства.
Аншлаг. Мируэрт Казбекова недавно провела школу женского политического лидерства. Аншлаг. Если есть спрос, значит и будет предложение. Спасибо. сырымның сұрағына мен де жауап бергім келеді. Мен негізі Қазақстан халқына, Қазақстан қоғамына өте жоғары баға беремін. Негізі егер сайлау әділ өтсе, халық дұрыс жаңағыдай халық бағдарламасы жақсы, елді басқара алатын адамды сайлауға қабілеті бар деп ойлаймын. Сол себепті егер де біз жаңағыдай сайлау жүйесін дұрыстасақ, онда жаңағыдай бағдарламасы бар әйелдер шығады. Мына жаңа Әзиза айтып өтті, дайын кандидаттарды біз дайындап жатырмыз, олар шығады. Және Қазақстан халқы әділдікті жақтайтын халық деп ойлаймын. Олар әйел ер деп қарамай, ол бағдарламасына байланысты өзінің дұрыс таңдауын жасай алады деп қатты сенемін. Добрый день, меня зовут Игуль Шикибаева, я правозащитник, фонд Nomad Rights. Вот немножко тут уже опередили ответ на мой вопрос в части потребности в курсах политического лидерства, но вот поскольку я занимаюсь правозащитой, у меня, я хочу вот, допустим, представим, да, что право на участие женщин в политике — это такая адвокационная кампания, да, и вот для начала адвокационной кампании нужно понять, изучить потребности вообще вот этого сообщества, будем говорить, женщины. И вот проводилось ли исследование, вообще изучалось ли, что вообще хочет казахстанская женщина? Потому что я просто приведу такой простой неизменный пример. Я вот подписана там на женщину, которая там уже 3-го ребенка родила, живет в Южно-Казахстанской области, и она в своих сторисах постоянно рекламирует, как правильно откладывать, работая ИП, отчисления, чтобы при рождении очередного ребенка получить самый потолок пособия от государства на вот рождение ребенка. И вот эти вот схемы. И это такая популярная там аккаунт, он как бы вот делится. Я говорю вот такой вот потребность вот в контексте вот этой, да, женщины. Вот просто хочется понять, мы в меньшинстве, мы срединная часть. Да, те женщины, которые вообще просто интересуются о правах женщин, да, а потом уже о правах женщины на участие в политике. Либо мы вообще в меньшинстве. И вот те женщины, которые активно участвуют в курсах политического лидерства, кто за ними пойдет? Кто их поддержит, если они в дальнейшем решат баллотироваться в органы представительной власти на разных ступенях власти? Спасибо. Давайте я попробую ответить на ваш вопрос. Ну, я таких исследований не видела конкретно и не участвовала сама в них. Просто я хочу так ответить. В любом обществе есть лидеры. Их немного. Если взять методологию Адизеса, Ицхака Адизеса, то он говорит, что вот эти вот чейнджмейкеры, агенты изменений, лидеры, это, как правило, не более 5% в любом сообществе. То есть мы в любом случае будем считать, что, исходя из этого, что где-то 5% среди женщин это есть женщины-лидеры с потенциалом на какие-то изменения. Теперь вы говорите, кто за ними пойдет. Все зависит от того, какую повестку, с какой аджендой они пойдут. Я опять к этому возвращаюсь. Это не обязательно, что за женщиной должны идти только одни женщины. Нет, если это будет женщина, которая, вот Назым сказала же, там по земельным вопросам нет эксперта. Если сейчас придет женщина, которая предложит грамотную земельную реформу, которая давно уже назрела, почему за ней пойдут все регионы, все, кто связан с работой на земле? Если придет женщина с грамотной экономической повесткой, ну, почему бы и нет? И мужчины пойдут. То есть мы не должны смотреть, что за женщинами только должны идти женщины. Нет. И мужчины, и женщины, без разницы. Мы же должны продвигать не конкретно женщину или конкретно женскую повестку. Президент — это человек, который будет продвигать всю страну, который будет менять ее и вести по какому-то определенному курсу. Если человек предложит грамотный курс, то за этой женщиной, я уверена, пойдут.
И мужчины, и женщины, и пенсионеры, и молодежь. Без разницы. Спасибо. Мне очень жаль, что ты не знаешь, что в той же школе, где мы с тобой проходили, я взяла эту тему, сделала исследование, и я вообще-то немножко не соглашусь по поводу вот сказанного Азизы, что почему женщина берет женскую повестку. Вот твой пример, когда женщина вычисляет, сколько она получает за следующего ребенка, да, и это ее определяет ее семейный бюджет, то есть она уже в данных условиях как-то она пытается решить вот возложенную нам вот в той же комиссии, вот ваша комиссия называется семейно-демографическая, да, и по делам женщин. То есть наше государство вот взяло и нам передало вот работу над демографией. Если мы этого не хотим делать, мы должны поменять вот эту политику. И раз уж мы не поменяли, и 30 лет с этим вводимся, и мы, женщины, родили очень много детей. У нас в школах очень много детей. Это наш факт. И сейчас в семьях женщины свою экономику, экономические, социальные вопросы решают через рождение. Это наш... Мы должны это присвоить себе. Это не должны мы на это смотреть как на какую-то проблему, но женщина, она решает, значит, если они рождение, воспитание и выращивание своих детей ставить как работу, мы должны смотреть на это как работу, которая тяжелая работа, которую делает женщина, и она должна быть оплачиваемая достойно. Если мы не хотим этого делать, тогда давайте с этим определимся. Да? Поэтому, если женская повестка у нас так стоит сейчас в Казахстане, давайте его принимать вот так и решить его вот так. И за этим, наверное, все женщины, которые за эти 30 лет родили этих детей, и эти мужчины молодые сейчас вот до 30 лет, они сейчас чувствуют себя тоже ущемленными. И вот недавно вот на Хангтаре бегали те рожденные вокруг этих городов молодые мужчины, которых наш президент не узнает. Он называет их террористами. Но это молодые мужчины, которых мы с вами рожали. Это вот мои ровесницы, их сыновья где-то вот в этом возрасте. Почему мы их не узнаем? Это наши дети. Вот это наша политика, вот это женская повестка, вот это женская политика, вот она. И мы должны на это вот так смотреть и так решить. Полностью согласна в части того, и даже в части названия национальной комиссии, и даже в части названия концепции семейно-гендерной политики. Я считаю, что это неправильно. Это, кстати, моя позиция, я ее везде высказываю. Ее нужно изменить, что мы не должны на женщин накладывать ответственность за всю демографию, за семью и так далее. Я считаю, что и за демографию, и за семейную политику, и за гендерную политику должны нести обоюдно ответственность и мужчины, и женщин. И раз такой перекос сложился, то его надо выпрямлять и в нарративах, и во всем остальном. Спасибо. Спасибо, Азиза. Асем? Я сейчас представила, что если бы это был немножко перевернутый мир, и была бы комиссия по делам мужчин, и сейчас они бы сидели здесь, такие, мы не должны отвечать только за детей, мы еще можем гораздо больше. Да. 30% квоты для мужчин — это ужасно, мы тоже люди. Представляете? Да. Короче, да, в общем, на этот вопрос так часто уже на самом деле задается. Вот вопрос с Рыма и ваш вопрос, они на самом деле перекликаются в том плане, что там звучит какая-то некая такая обеспокоенность по поводу того, по поводу незнакомых каких-то неизвестных вещей, потому что это очень большая неизвестность, в которую мы как бы боимся прыгнуть. И такие же дебаты на самом деле были после апартеида в ЮАР, когда думали, господи, они же черные, как они могут участвовать в политике, или там, когда там в 60-х годах в США, то есть всегда, когда новая группа заявляет о своих правах, начинаются дебаты, эта группа вообще готова, у них кто-нибудь вообще спрашивал, они вообще образованы, они вообще умеют,
умеют, они же там сидят у себя, ничего не знают там, и так далее. Даже если такое исследование бы на самом деле у женщин опросили, я думаю, что и результаты их были бы манипулятивными. Потому что одно дело, когда ты говоришь свой запрос, это хорошо. Другое дело, когда ты его не знаешь и не можешь сформулировать даже. Когда ты говоришь, к женщине подходишь, говоришь, ты хочешь участвовать в политике? Я откуда знаю, у меня тут 7 детей, я пытаюсь получить побольше денег за счет материнской выплаты. То есть это на самом деле тоже очень такой большой момент. И даже по земельным вопросам. Я недавно как раз-таки делала большое расследование по земельным вопросам. Большинство активисток, которые по земельным вопросам вокруг Алматы, я не знаю про другие регионы, которые занимаются узакониванием участков, они женщины. Они просто низовые активистки. Они как раз-таки этим занимаются. Этим занимаются не их мужья. Они бегают, шырылдап, жүгіріп, балаларын не істеп, соңға баратын сол әйелдер. Вот, поэтому как бы здесь такой момент. И даже, знаете, сейчас в экономике это очень большой обсуждаемый вопрос участия женщин в экономике. Когда, да, если наверняка вы все слышали про кто кормил Адама Смита, да? Когда Адам Смит делал свою эту невидимую руку и экономическую теорию рынка, когда он делал, он не включил туда женщин вообще. Почему? Потому что он никогда не женился, его всю жизнь кормила и обстирывала мать. И он даже не знал, что, оказывается, есть продукты, которые нужно покупать, что еще их нужно приготовить, еще сходить на базар, там, не знаю, постирать ему, погладить. Он все это даже не учел. И сейчас в экономике во всем мире новое происходит вот это вот движение о включении домашнего труда, воспитания детей и всего остального как раз-таки в экономическую теорию. Я думаю, что чем быстрее мы перейдем от вопросов в плане, сколько это безопасно, сколько мы готовы, вот когда мы уже наконец прыгнем, вот тогда уже мы посмотрим. Сәлеметсіздер ме? Менің аты жөнім Малика Марат, және сұрақты жалпылама қойғым келеді. Дәл қазіргі таңда қазақ қоғамындағы саясатқа араласатын әйел адамдардың бойында ең алдымен қандай қасиеттер болу керек деп ойлайсыздар? Және Снежана ханымның да жауабын естігім келеді. Давайте блиц по одному слову. Что вы хотите, чтобы было в женщине, которая придет в политику? Ну, я считаю, что такая женщина должна быть, ну, наверное, супер ответственной, транспарентной, открытой, потому что в нашем обществе открытость и транспарентность, она прям как бы must have. Поэтому я как пиарщик, как человек в медиа хочу сказать, что такой человек должен быть супер открытым и, наверное, доступным для населения. Я думаю, женщина и мужчина-политик могут быть какими угодно, если они честно избраны. Я считаю, что если будут честные выборы, когда придет та ролевая модель, которая будет нужна обществу на данном историческом этапе времени. Если на данном этапе нужен будет энергичный, волевой, сильный человек, пусть придет такой. Если на данном этапе должен быть спокойный, рассудительная, такая, может быть, с аналитическим умом женщина, пусть будет такая. Я считаю, что мы не должны навязывать сразу на будущего кандидата уже какие-то определенные ярлыки. Ну, если одним словом, наверное, справедливость. А так, конечно, абсолютно согласна, что и человечность, любовь к людям, знание законов обязательно, умение посмотреть на ситуацию с разных сторон, взвесить все за и против и принять справедливое решение. Справедливость. Көп рахмет. Ең маңызды ремарка бұл жерде бұндай қасиеттер гендер талқыма қажет, иә? Яғни бұны гендердің әрбір бөлігінен көруіміз өте маңызды. Сіздің сұрағыңызға көшейік. Добрый вечер. Меня зовут Лизат Янгалиева. Я представляю сообщество Бахаи Казахстана. Мне хотелось бы задать вопрос, какие вы видите пути преодоления стереотипов в отношении женщин в обществе? Я хочу сказать так, уважаемые женщины. Несмотря на ваш статус, возраст, цвет, я не знаю, я хочу сказать, вот сама сижу здесь, я мама, и у меня грудной ребенок, и у меня сейчас уже действительно уже пора кормить ребенка. На самом деле мне чуть здесь влажно, я извиняюсь за такие подробности. Просто хочу сказать, что несмотря на это, я участвовала на выборах и ходила рядом с кандидаткой нашей. Я ездила по всем регионам с ребеночком в руках, да, рядом была моя мама.
И моя дочь, она вот тоже настолько, наверное, такая феминистка за гендерное это равноправие, она вот ни разу не заболела, она не капризничала, она настолько поддержала и меня, и мою кандидатшу женщину. И я хочу сказать вам, что несмотря ни на какие трудности, ни на какие, не знаю, ярлыки, сложности, несмотря на то, что у вас и муж, и дети, и работа, и куча проектов, мы должны всегда говорить о нашей роли, о нашем месте в этом обществе. То есть мы должны говорить о своих правах постоянно, везде и часто, несмотря ни на какие сложности. И сіздің сұрағыңызға жауап беріп, мен выступать келеді. Рахмет. Я считаю, что каждый на своем месте должен эту работу проводить на ежедневной основе, вести разъяснительную работу. Я, например, очень много провожу различных бесплатных семинаров, общаюсь с девушками. Вот мы на следующий год создаем клубы Techno-Girls по всем колледжам и университетам. То есть вот то, чем непосредственно я лично занимаюсь, и я считаю, что это все идет на преодоление стереотипов. Мен алдындағы сарапшылардың айтқанына толық қосыламын. Я осы айтқан нәрселерді орындалса, соның өзі жетіп жатыр деп. Если позволите, я тоже кратко отвечу. Я думаю, что здесь очень важно понимание привилегий и их признание. Недавно моя коллежанка Камила Ковязина писала в Фейсбуке о статистике. И если вы не нашли себя в статистике женщин, которые не получили образование, которые имеют очень низкую оплату труда или которые никогда не получали возможность голосовать, значит, надо понимать, что вам повезло, что где-то вы в этой статистике не оказались. И я думаю, здесь важно понимание отличности опыта, того, что если у одних женщин есть возможность работать, получать поддержку, к сожалению, по стране, да, и ни одна страна не, как это сказать, все страны уязвимы к этому, да, к сожалению, Казахстан в частности, что у женщин намного более серьезные препятствия и намного больше ожиданий, потому что даже вопрос, какая должна быть женщина, уже говорит, да, нам о чем-то, что у нас институционально и где-то подсознательно мы ставим для себя какие-то критерии. Рахмет Камила, Серик Бисимбаев, Paper Lab. Во-первых, хочу поблагодарить всех наших спикерок за замечательное выступление, очень интересная дискуссия. И у меня комментарий по поводу того, что, причин, да, то есть почему у нас такая плачевная ситуация с точки зрения представленности женщин в политике. И здесь очень часто можно слышать такую риторику, что, якобы само общество не готово, что у нас ценности не те, люди не те, эти не поймут, эти не примут. Но, опять же, я бы хотел подчеркнуть, что это не так. То есть, как социолог могу сказать, что у нас общество очень сильно опережает в своем развитии нашу политическую систему, и надо понимать, что текущая политика, она формируется мужчинами, которые плюс 60. И это вот основная проблема. И если вот у нас будет конкурентная, открытая политическая система, женщин гораздо будет больше. Да? И это вот на что хотел обратить внимание. И вопрос будет к Назым. Салтанат Турсынбекова, вот кандидатка, штаб, который возглавляли, на мой взгляд, провела одну из самых ярких избирательных кампаний, то есть самую яркую кампанию, скажем, но при этом она получила самый низкий балл. Я думаю, что эти баллы, они несправедливы, то есть они не настоящие, их рисовали в одном месте, в одном кабинете, скажем так, да. Вот как вы думаете, с чем это связано, почему, был ли это такой сигнал, что вот она была слишком яркая, слишком заметная, да, то есть ее поддержали многие активистки, и, возможно, это было такое, своего рода такое наказание, что ли. Вот, что вы думаете и что думает Салтанат Ханум сама по этому поводу? Спасибо. Я здесь отвечу таким образом. Рахмет, Люкен, за комментарий, за, наверное, ваш голос, который вы отдали Салтанат Пархатовне. Я скажу таким образом. Вы знаете, мы когда смотрели первый экзит-пол и вышли цифры, я как бы сама, я как гуманитарий, вообще творческая личность, у меня всегда проблемы с цифрами. Я стою и смотрю, и не могу понять, это сколько там, 2 с чем-то там, да, я не могу... То есть я когда уже через несколько минут поняла, что самое маленькое количество голосов, я просто была в шоке. Потому что я сама была уверена, что мы попадем минимум в 3.
Но почему там я лично, я не буду говорить за кандидатку, я почему не обиделась? Вы знаете, на самом деле нелогично идти на выборы и желать 2-е или 3-е, 4-е место. Это вообще нонсенс, да? Или ты идешь, получаешь 1-е место и становишься президентом. Или остальные цифры, вообще, это не важно, сколько ты набрал, если ты не стал президентом. Поэтому я, наверное, может быть, я до сих пор как бы себя так утешаю, успокаиваю. На самом деле мне очень было больно, честно, я тогда даже заплакала. Но я еще буду лично сама анализировать эту ситуацию, я буду ее изучать, потому что выборы закончились только недавно, и сейчас без каких-то исследований, да, я не могу сказать, что это вот так-то, так-то, или кто-то рисовал, или несправедливо. Я еще буду анализировать, и я обязательно вернусь к вам лично с обратной связью. Рахмет. Рахмет, есть ли по этому вопросу, возможно, дополнительные комментарии у спикерок? Я хочу мен бір қосайын, жаңағы Салтанат Тұрсынбекованың дауысы ғана аз болған жоқ, оның қаражаты да жаңа кандидаттардың ішіндегі ең азы сол кісіде болды. Содан ақ әділетсіздікті көріп тұрмыз, яғни сондай аз қаражат болғанның өзінде кандидат қаншалықты өзінің несін жүргізе алды жағдай. Бірақ менің ойымша жаңағы сайлау алды, дайындық, сайлау алды жаңағыдай Әзиз айтқан сияқты ерте жариялағандықтан қоғам да дайын емес, кандидаттар да дайын емес, соның барлығы негізі кандидаттың ұпайына емес, жаңағы орында отырған президенттің ұпайына кетті деп ойлаймын. Негізі ондай әділетсіздіктер жаңағы тек қана енді сіз жорамал жасап тұрсыз ғой, ол жаңағы нені қоя салды. Негізі қоғам да дайын болу керек, иә? Қоғам оған дайын емес, жаңа сайлау болатынына, ол ерте сайлау аяқ астынан болған. Сосын дайындық уақыты да өте аз. Салтанат Тұрсынбекованың қаражаты да өте аз. Сол мәселелердің бәрі де көрсеткішке қосылады деп ойлаймын. Да, я думаю, что Салтанат Турсунбекова вообще была единственной кандидаткой, единственным кандидатом, не знаю, за которую было не стыдно. И вообще каким-то чудом во весь цирк попала такая как бы кандидатка, которая умная, там, все ее знают по тому, как она защищает права женщин, по тому, как она вообще защищает права людей. И то, что нарисовали такие низкие цифры, мне кажется, тоже показатель, может быть, того, чтобы немножко так демотивировать, может быть, каким-то образом. То есть были такие предположения, и, в принципе, и да, я не верю, что какой-нибудь там условный «Жигули» мог набрать больше. Я, знаете, не хочу выдавать, уходить в мистификацию, кто там рисовал, кто не рисовал. Мы как бы это доподлинно не знаем, мы там не присутствовали. Просто я как исследователь, как человек, который наблюдает за процессом, я считаю, что любые цифры — это отражение определенных, может быть, на сегодняшний день это такие настроения. Но опять-таки, я говорю, время действительно было и недостаточно, и там есть ряд объективных факторов, но с этим тоже надо работать, из этого надо делать соответствующие выводы. И у нас есть впереди 7-летний период, когда мы можем понять, какие адженды, какие повестки были востребованы какими целевыми группами. И теперь следующая кандидатка, проанализировав это, должна уже пойти, возможно, рассчитывая на более широкую целевую аудиторию, нежели на ту, на которую пошла Салтанат Пархатовна. Тоже имеет место быть такой вывод. Поэтому я считаю, что надо просто сейчас все это, как Назым правильно сказала, надо сейчас просто все спокойно взвесить, проанализировать. И действительно, вот следующие у нас будут парламентские выборы, это тоже будет обкатка будущих кандидаток. Вот. Поэтому только вперед. Спасибо. Көп рахмет, Азиза ханым. Сұрақтарыңызға көп рахмет. Шынымен де гендерлік тақырыптың демократиялық қоғамның орнығуына және оның дамуына үлкен үлесін септігін тигізеді дегенді атап өту керек. Сонымен қатар демократиялық қоғамның да гендерлік теңдікті әйелдердің саясатқа араласуына деген үлкен септігі бар екен ұмытпау керек. Яғни бұл шынымен де бір-бірін корреляция жасайтын екі үдеріс.
А мы бы хотели напомнить, что данная дискуссия сегодня прошла при финансовой поддержке Европейского Союза в рамках проекта «Ваш голос имеет значение. Гражданское участие в принятии решений посредством технологий», реализуемого Фонда Евразии Центральной Азии в сотрудничестве с общественным фондом iTeachMe. Мы благодарим наших партнеров, наших доноров за возможность предоставления этой площадки, за то, что сегодня прозвучали очень важные, ценные тезисы, предложения. Мы надеемся, что каждый из вас покинуть сегодняшнюю дискуссию, возможно, с какими-то идеями, и было бы отлично, если бы обсуждение также породило идеи для исследований, для того, чтобы такой вопрос не умалчивался. И в будущем действительно то, что мы говорим 1/3, едва превратилось в 50 и намного больше. Барлықтарыңызға көп рахмет, уақыт бөлгендеріңізге сау болыңыздар.